Діни қызмет және діни бірлестіктер туралы Қазақстан Республикасының заңы миссионерлік қызметті дінге жүгіну мақсатында діни ілімді таратуға бағытталған іс-әрекет ретінде айқындайды. Қазақстан Республикасының азаматтары, шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар бұл қызметпен діни сараптамадан өтіп миссионер ретінде тіркелгеннен және діни бірлестіктердің тіркеуі болғаннан кейін ғана айналыса алады. Сонымен қатар, егер олардың миссионерлік қызметі конституциялық құрылысқа, қоғамдық тәртіпке, адамның құқықтары мен бостандықтарына, халықтың денсаулығы мен имандылығына қатер төндіретін болса, уәкілетті орган тіркеуден бас тартуға құқылы. Діни қызмет және діни бірлестіктер туралы Қазақстан Республикасы заңының 7 бабының 3 тармағына сәйкес Құдайға құлшылық етуді, діни жораларды, рәсімдерді және жиналыстарды өткізуге, сондай-ақ миссионерлік қызметті жүзеге асыруға. Осы баптың 2 және 4 тармақтарында көзделген жағдайларды қоспағанда мемлекеттік органдардың, ұйымдардың, қарулы күштердің, басқа да әскерлер мен әскери құрылымдардың, сот және құқық қорғау органдарының, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен жеке тұлғалардың өмірі мен денсаулығын қорғаумен байланысты басқа да қызметтердің, діни білім беру ұйымдарын қоспағанда білім беру ұйымдарының аумағында және ғимараттарында жол берілмейді. Миссионерлік қызметті тіркеусіз жүзеге асыру 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады.